Жалғастырамыз. Сарағаш бүгінде тек шипалы суымен ғана емес, диқаншылық кәсіппен де даңқ шыққан аймақ. Жалпы еліміздегі жылыжай шаруашылығының 60%-ын Түркістан облысы құрайтын болса, оның 80%-ы бір ғана Сарағаш ауданына тиесілі. Міне осы көрсеткіштен ақ саялы Сарағаштың қандай маңызды мекен екенін аңғаруға болады. Қазір Сарағаш аймағында егілген бау-бақша өнімдері толықтай жиналу үстінде. Тіпті кейбір шаруашылықтар екінші өнімге де кірісті. Мұнда өндірілетін өнімдер тек осы аймақты ғана қамтып қоймай, ол солтүстік облыстар мен өзге де шет мемлекеттерге саудаланады. Шаруалар осы мақсатта қазір тынбай еңбек етуде. Қазына картоптарымызды көріп тұрсыздар, гектарына 25 тоннаға дейін, 30 тоннаға дейін өнім алып жатыр. Бағасы да өте жақсы әзір. Мында бағасы 190-200 теңгеден сатылымда. Өнім өте жақсы. Ауа райы да қолайлы өнім жинауға. Опа, биыл 90 мың тоннадан асық жуық жаңағыдай картоп өнімін жинаймыз деген жоспарымыз бар бұйырса. Бұл да бір әлі 3-4 апта көлемінде өнім жинау жұмыстары жалғасады. Бүгінде егін салумен жергілікті тұрғындарды көптеп айналыса бастаған. Әрине бұл шаруашылықты жүргізу де оңай шаруа емес. Дегенмен шаруалар еткен еңбегінің нәтижесін көру үшін тынымсыз еңбек етуде. 35-40 сотықта егілген февраль айында. Құдай қаласа, міне бүгін жиып жатырмыз. Ата бұдан кейін тағы берілерге өнім егіп, тағы өнім аламыз деген ниетіміз бар. Құдай қаласа тағы. Міне ана капста ектік, капстан саттық. Енді бірге келешек бәдірең егеміз, асаба егеміз тағы. Жүгер егеміз. Сол тіршілігіміз Құдай қаласа. Елде болса ерінге тиеді деген, маусымдық болса да әр ауылда мұндай жұмыстардың болуы жергілікті тұрғындар үшін де тиімділігін көрсетуде. Өйткені ауыл азаматтары жұмыс іздеп алысқа шабылмайды. Көпшілік тұрғындар да осы жұмыстардың арқасында нәпақаларын айырса, ал шаруалар табыстарын еселеуде. Сарағаштық диқандар бір алқаптан екі, тіпті үш өнім алуды бүгінде лайықты дәстүрге айналдырған. Мәселен, дәл қазіргі таңда мына алқапта картоп қазылуда. Өнімдер бұл алқаптан толық жиналып алған соң, бұл жерге жүгері дақылы егілмек. Өйткені шаруалар үшін жүгері дақылының тиімділігі өте зор. Сарағаш ауданынан Мұхтар Атабек, Талғат Елеубеков, Гүлмар Жамалдадос, жаңалықтар.